таблетаны сөйлетейін. Ішінде мындай өнім бар. Бұл шөланда деген өнім негізі қан тазартатын өнім. Яғни қан тазартатын, мысалы енді барлық ауру қанымыз таза болса, клетка бәрі таза болады ғой. Онда ағзамызда дұрыс жұмыс жасайды. Мынаның негізгі ролы қан тазартып, одан кейін мына недегі қан тамырдағы тромбы дейсіздер ма? Қан тамырдағы ұйықты оңай ыдыратып береді. Тосуды оңай ашып береді. Мысалы созылмалы аурулар неден келіп шығады? Давлениямыз қан тамырдан тосудан келіп шығады ғой. Біз химикат дәріні қандағы ұйықты ыдыратамағында біз өмір бақи давлениям дәрісін ішкеліп жатырмыз. Бұл негізі қан тамырды кеңейтетін рол ғана бар. Қан тамырды ұйықты оңайшылықта ыдыратамайды. Сондықтан біздің давлениянын созылмалы ауру қатарында емдеп келе жатыр да, жазылмайтын ауру деп. Қант диабет болсын, ал енді мынау болса қан тамырдағы ұйықты ыдырата алады деп. Бұның ұйықты ыдырату өнімділігі қаншалықты дегенде, химиялық дәрілердің 47 есесіндей. Қан тамырдағы ұйықты ыдырату. Бұл тағы залалсыз. Бұның негізгі құрамы наду деп біздің Жапонияның 3 уақыт тамақ орнына ішетін бұршақтан жасалған. Азықтық. Бұны ішкен сайын пайдалы тағы да. Ешқандай адамға кері әсері жоқ. Тағы қандағы ұйықты ыдырату ролы әдетте химикаттардың 47 есесіндей, сұйық қан тамырдан құятын өкілдің 19 есесіндей. Ұқсас Жапонияның ұқсас өнімдерімен салыстырғанда, осындай шикізатпен жасаған тағы 4 есе жоғары, өйткені бұған жоғары техника қолданылып тұр. Жаңа айттым, біздің компания халықаралық зат қарату үшін, дүниеге осындай бір керемет өнім зат қарату үшін жоғары техника ерекше мән беріп отыр. Жылына кірген миллиард табыстың 10%-ін жылына жаңа осы техникаға бөліп отыр. Дамыту үшін. Сондықтан мінекей мынаның жаңағы бұл туралы біздің Парижде өтті халықаралық денсаулық сақтау ұйымы жағынан осы жүрек ми қан тамыры халықаралық адамдарда жүрек ми қан тамыры аурулары жөнінде талқы жиналысы өтті осы туралы. Халықаралық деңгейдегі сұраныс жоғары өнім. Енді осыдан бізде қан басының давлениянын дәрісін, қан қысым дәрісін ішіп жатқан 20 жыл 30 жыл ішкен кісілер қан басының дәрісін тастады ішіне айтқанда. Бір қорап екі қорап ішіп, бұнадан 100 ішкен кезде ақырын тастап кеткен кісілер бар. Одан кейін бұл енді қан тазартатындықтан бізде ішкі ағзаның қызметін жеңілдетеді. Қанымыз таза болса, бүкіл клеткамыз жеңілдейді ғой, ағзамыз жеңілдейді қызметі. Бауыр бүйректің қызметін жеңілдетеді, ары қарай қант диабет ауруына да көмектеседі. Сонымен қоса қан тамырға да пайдасы бар. Химикаттарын ұзақ уақыт ішетін болсақ, бауыр бүйрек зақымдайды, оның сонымен қоса біздің қан тамырымызды да бүлдіріп жатыр. Қан тамырының қызметін, серпімділігін жойып деген сияқты қатайтып жатыр. Негізі қан тамыры былай созып тұру керек. Сол мынау қан тамырының серпімділігіне жақсартады. Қан тамырға да пайдасы бар. Сондықтан бұл енді өте керемет өнім, барлығымызға қажет. Тіпті мынау ауру адам болмаса да, біз ауырмасақ та біз ішуге болады. Саласыз, мен балам да ішіп жатыр. Біздің қазір қан тамырымыз мүмкін 90%-ке тосылмаса да 60-70% ақырын тосылып келе жатқан шығар, қойыласып, қан қойыласына байланысты. Мынау соны ақырын 80-90-ға апармау үшін аурудың алдын алады. Қан ұйықтың алдын алады. Қанды ұйықты ыдырата алады. Сонымен қоса бұны енді әзіргі стент қойған адамдар көп қой. Сондай кісілерде екінші стент қойылмау үшін бұны ішуге болады. Жүрегін операция жасаған кісілерді ішіп. Мысалы Алматыда бір кісі осыны түтін жатыр, жолдас түтін жатыр, жүректің операция болған. Ол кісі негізі бір жаққа барса, үйінен бір адам үзілмейді екен, бірге еріп жүреді. Көшеге шықса да бірге еріп жүру керек, үйде де адам үзілмеу керек. Артынан осыны ішіп, өзі Қытайға 2 рет барып кетті. Таразға тойға барып келді өзі жалғыз. Әзір көшеге өзі жалғыз шыға беретін болды. Мына бұрын неге шықпаған, әйтпесе мына болса, операция болмайтын едім деп отырмыз. Енді бізде көп енді бұл жерде біз дайындық істеп қалдық, айтпаса мына экранда бәрін көрсетіп берген едік. Енді егер мына кісілердің соңында отырсаңыздар, бәрін жолдап беруге болады. Одан кейін мына өнім ішкі ағзаның майы артып кетеді деген жаңағындай көп қой, диагноз көп қой, ішкі ағзаның май құрамының арту деген үлкен мәселе. Өйткені ол сол арқылы үлкен созылмалы аурулар келіп шығып жатыр, ішкі ағзаның майының артып кетуіне. Мысалы бауыр майрасудың өзі үлкен бауырдың майын кетіре ма? Мынау ішкі ағзадағы майды оңай ыдырап жировой гепатоз. Жүрекке де келеді. Майды шығарады. Сондай залалсыз. Енді бұл енді осындай жаңағы май ыдырататын өнімдер бар, артатын өнімдер, бірақ онымен ұқсамайды. Ол өнімдердің ішінде мүмкін жаңағыдай химиялық құрамдар болуы мүмкін. Тез салмақ тастау мақсатында жасалған. Мәселен, жай артатын өнімдермен өзімде ішпеймін, ешкімге де таныстырмаймын. Ал енді мынау болса, ауруға да бере береді. Балалар да іше береді, өмір бақи үзбей тұтынуға болатын залалсыз жемістерден жасалған, осы ішіп-жем деңгейдегі, азықтық деңгейдегі керемет залалсыз. Еліміздегі бірден бір залалсыз, еш химикатсыз, оңай май ыдырататын өнім. Сонымен қоса,
бұны ішу арқылы жаңағы бауыр май басқан дейміз, жүрек май басқан, қан қойылысы, жаңағы қандағы май құрамы жоғары деген сияқты мәселелерді оңай шешімдеп алуға болады. Сонымен қоса бұл сондай аурулардың алдына да алады. Мәселен біз күнделікті тамақ, мысалы күнделікті май тұтыну мөлшері әр адамның 25 грамм, яғни 2,5 грамм қасық болу керек. Содан аспау керек та, біз бірді артық тұтынып жатырмыз, сондықтан жаңағыдай ауруға оңай шалдығып жатырмыз. Ал мынау болса, сол тамақ ішкеннен кейін, тамақтың артынан несі жеп алуымызға болады. 2 тал. Мына ішінде 30 тал бар. Сондай бір артық майлы тамақ жеген кезде 2 тал жеп қойсақ, сол 100% майдың бір табақтың бетіндегі 90% май тосып қалады. Ал енді ұн тамақты көп жейміз, күріш тамақты көп жейміз, ол негізінен крахмал, қант құрамы жоғары болады. Ал енді семіздікті келтіріп шығады, иә. Енді бұны сол артынан жеп алсақ, жаңағы 40% қантты тосады. Иә, сондай үлкен аурулардың алдын алуға болады. Енді жаңағы 90%, 100% майдың 90% тосып қалу деген өте жоғары көрсеткіш. Білген адамға өте жоғары деген. Енді осыны үшін сәл енді үзбей сөйтіп іше берсек те бұл зиянсыз, жаңағы өмір бақи ішуге болады дейтін сол жаңағы алдын ала қорғап, өзіміз мысалы майлы тамақ жеген кезде ішіп алуға болады. Егер бір тәбетіміз тартқан кезде, жаңағы тамақ ішіп алсақ, қорқпай осыны жеп алуға болады. Және ішек қызметін жақсартады, ашқазан қызметін жақсартады бұл. Одан кейін мына бір